Қазақстан тарихындағы көрнекті әйелдер туралы Қазақ Роусыз подкастын тыңдап отырсыз. Подкаст Батырхан Шүкенов атындағы қордың және Бұлбұл подкаст студиясының қолдауымен жарық көріп отыр. Подкастта зерттеуші Камила Смағұлова Қазақстанның айтулы бес өнер қайраткерінің өмір жайлы баяндайды. Қысқа музыкалық үзілістен соң эпизодты макроаналитик Аягөз Ханетова және суретші әрі куратор Аида Әділбек зерттеушімен бірге жалғастырады. Олар өнер қайраткерінің жүріп өткен жолын қазіргі қазақ әйелінің көзқарасы тұрғысынан ой елегінен өткізеді. Подкастың бірінші эпизоды опера әншісі Күләш Байсейітоваға арналады. Мархабат! Күләш Байсейітова – дау жоқ қазақ опера өнерінің бастау бұлағы. Опера және балет театрының әртісі, қоғам қайраткері, әрі депутат. Оның кәсіби жолының басталуы 20-шы ғасырдың басындағы қазақ даласындағы мәдени төңкеріспен тұспа-тұс келді. Түптеп келгенде Күләш Байсейітованың өмір баяны Қазақстан тарихының жаңа дәуірінде ғұмыр кешкен әйелдің тарихы. Өз заманының озық әртісі Күләш Байсейітованың ғұмыры 45 жасында кенеттен үзілді. Өмірден ерте кеткендіктен ол туралы деректер көп емес. Көзі тірісінде естелік жазып, жариялауға да үлгермеді. Зерттеуші Айнаш Керней «Бұғауды бұзған қазақ даласы» кітабында өткен ғасырда көп деген әдебиеттің, соның ішінде қоғам қайраткерлерінің өмір баяндарының сақталуына қуғын сүргін мен отаршылдық саясат тұсау болды деп жазады. Осы себептен болар, Күләш Байсейітованың өмірі мен шығармашылығы туралы бізге жеткен дерек көп емес. Алайда Күләштің қыздары Қарлығаш пен Раушан Байсейітовалардың анасы туралы есінде қалған естеліктер баршылық. Бұл эпизодты дайындау үшін біз екі дереккөз тобымен жұмыс істедік. Оның біріншісі, атап өткеніміздей әншінің отбасы, балалық шағы және өмірден өтуі туралы естеліктерді есінде ардақтап сақтаған қыздары Қарлығаш пен Раушан еді. Олардың отандық арналарға берген сұхбаттары Күләш туралы бірден-бір түпнұсқа деректер. Екінші дереккөз өмір баяншылар. Дегенмен олар да халық әртісінің өмірі туралы естеліктер жоқтың қасы дейді. Бүгінде қолымызда бар деректердің қатарында 2012 жылы әртістің туғанына 100 жылдығына орай профессор әрі мәдениеттанушы Ақылма Омарова жинаған жекелеген мақалалар мен жазбалар. Сондай-ақ жазушы Сара Латиеваның Күләш Байсейітоваға арнаған «Бұлбұл» эсселер жинағы бар. Кітап Латиеваның өткен ғасырдың 70-ші жылдарында Күләштің замандастарымен әріптес дос жарандарымен жүргізген жеке әңгіме сырларынан тұрады. Сонымен Күләш Байсейітова музыкалық театр сахнасында қазақ және шетелдік туындыларды жетекші партиялардың тұңғыш орындаушысы. Қазір бұл театр Абай атындағы қазақ ұлттық опера және балет театр деп аталады. Десе де, алматылықтардың басым көбінің жадында готоп болып қала береді. Күләш табиғатында әйел адамға тән ең жоғарғы дауыс. Лирикалық, колоратуралық сопрано дауысына ие болатын. Ал 24 жасында ол КСРО халық әртісі беделді атағын алды. Күләштің өміріндегі бұл деректерден көпшілік хабардар, бірақ оның интернаттағы өмірі, қызының өлімі, үстінен домалаған арыздар, жолдасының сатқындығы, сезімін сарқыған жұмыс жылдарынан тұратын ауыр тағдырының бір парасы айтылмай қала береді. Күләш Байсейітованың шын есімі Гүлбахрам Жасынқызы Бейісова. Ол 1912 жылы 12 қаңтарда дүниеге келген. Алайда туған күнді ресми түрде 2 мамыр деп жазылған. Ал отбасы әншінің туған күнін үнемі 12 қаңтарда атап өткен екен. Өмір баяны туралы бір дерек, яғни әншінің туған жері де көптеген уақыт бойы талқыға салынып келді. Ресми дерек бойынша Күләш Байсейітова сол кезде Верный деп аталған қазіргі Алматы қаласында дүниеге келген. Бірақ шынында ол Қарағанды облысы Ақтоғай ауданы Жаңаорталық ауылында дүние есігін ашқан. Қазір бұл ауыл Нарманбет деп аталады. Осындай үлкен ауқымдағы әртістің шыққан тегі қалалық, астаналық болуы маңызды болған деген нұсқада бар. Тағы бір деректерде Күләштің дауысын алғаш рет естіген Иосиф Сталин оның қай жердің тумасы деп сұраған екен. Ал сол кезде Қазақстанда қызмет еткен Левон Мирзаян Күләш алматылық деп жауап берген көрінеді деп айтылады. Содан туған жері Алматы деп аталып кеткен. Ғалым Қабылсаят Әбішев аудандар мен облыстардың әкімшілік шекарасының өзгеруі осындай кереғарлық тудырған деп дәйектейді. Әншінің әкесі Жасын Бейісов етікші болған.
анасы Зибажан кір жуатын орында істеген. Замандастарының сөзінше, әншінің әкесі Балуан Шолақпен және әнші Әсет Найманбайлымен таныс болыпты. Өзде бойына өнер қонған кісі, ән мен жырдан құралақан болмаған. Ғабит Мүсіреповтің Байсейітоваға арнаған «Чудо» атты шағын мақаласында әншіні өз үйінде еркелетіп «Гүләш» деп атағанын жазады. Бұл еркелеткен есім кейін орыс тілінің фонетикасына сай құбылып, «Күләшқа» ауысып, оның сахналық есіміне айналды. Күләштің балалық шағы туралы дерек өте аз. Мектеп жасына жеткен Күләшті балалар үйіне бергені белгілі. Кейін анасы қызын балалар үйінен алып кеткенімен, 12 жасында Гүлбахрамды Алматыдағы интернатқа берді. Ол интернаттағы оқуын аяқтамаған, 15 жасқа толғанда педагогикалық техникумға оқуға түседі. Күнделігіндегі бірлі жарым жазбаларында Күләш 1929 жылы Қазақ драма театрына шақырылғанын жазады. Сол жылдары ол Қызылордадан Алматыға жаңа қоныс аударған еді. Бүгін ол Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық театр деп аталады. Әртіс алғашқы жылдары репертуары жұтаң, ал театрды өзі аралас, яғни драмалық және музыкалық болғанын жазған. Күләштің жұлдызын жаққан қойылым 1933 жылы болды. Бұл Мұхтар Әуезовтің қаламынан туған Еңлік кебек пьесасы еді. Күләш бас кейіпкер Еңлікті сомдап, симфониялық оркестрмен өнер көрсеткен тұңғыш қазақ қызына айналды. 1930 жылы басқа театрда, яғни кейін ГАТОП деп атанған музыкалық театрда жас әртістерді даярлайтын курстар ашылып, оған Күләш та жазылды. Музыкалық театрдың алғашқы қойылымдарының бірі Мұхтар Әуезовтің либреттасына және Иван Кольцовтың музыкасына жазылған «Айман Шолпан» комедиясы болды. Айманның рөлін труппаға енді қосылған Күләш сомдады. Бұл музыкалық комедия оның мансап жолындағы ең маңызды кезеңі екені рас. Жалпы 33 жыл көрнекті жұмыстардың көзайымына айналды. Еңлік пен Айман рөлдерінен бөлек Байсейітова Брусиловскийдің музыкасына, Ғабит Мүсіреповтің либреттасына жазылған «Қыз Жібек» операсында Жібектің партиясын орындады. Бұл қойылым 34 жылы Мәскеуде өткен қазақ өнерінің 10 күндігіне көрерменге жол тартты. Содан кейін музыкалық театр, опера және балет театр деген мәртебеге ие болса, Байсейітова КСРО халық әртісінің атағын алды. Алайда Күләштің шығармашылығында тамаша табысқа ие болғанымен, оған драмадан операға өту оңайға соқпады. Әншінің пікірінше, драма театрының да, операның да әртістері үшін талант, шеберлік және музыканы терең сезіну дейтін үш қасиет өте маңызды. Өзі осы аталған үш қасиеттен бөлек адалдықты да жоғары қойды. Күләш театр әртістерін өз ішіне үңіліп, ой елегінен өткізбейді, қателерімен жұмыс істемейді деп сынаған. Көп жағдайда ол мұны театр сыншылары мен актерлердің арасында кері байланыстың болмауымен түсіндіреді. Күләш әртістің пісіп жетілуіне, шеберлігін шыңдауына, сынның өз септігін тигізетініне сенімді болды. Бірақ әртіс бәрінен бұрын өз-өзіне қатал болып, кейде техника жетпейді деп өзін сынағанда кездері болды. Әрине, Күләш өзінің кездесетін музыкалық қабілетін қатаң тәртіппен өз ісіне деген адалдығы арқылы қылыштың жүзінде қайрап шыңдады. Кейбір зерттеушілер әншінің бұл қасиетін әскердегідей қатаң тәртіпке бағындырған интернаттық өмірден алған тәжірибесімен байланыстырады. Мен өксіп жылап, рөлді жан дүниемен өткеретінмін, егіліп шын жылайтын. Бірақ бұл менің көңіл күйімді одан сайын нашарлатқан екен, деп жазыпты Күләш. Ол мұны натурализмді көмкерген кездеме, немесе рөлге шамадан тыс кіру деп атады. Күләш образға жан тәнімен кіріп қана қоймай, көп уақытын мән-мәтінге үңілуге арнады. Мысалы, «Қыз Жібек» операсындағы әйгілі рөлі үшін Күләш Ыбырайдың лирикасын зерттеп, Ақан серінің, Біржан Салдың орындауындағы жырларды тыңдап, заманауи әрі ұлттық нақыштағы дыбыстармен эксперимент жасады. Бұл тәжірибе кейінірек қазақ халқының дәстүрі мен еуропалық опера өнерінің синтезі деп аталады. Бірде гастрольдік сапарда Күләштің қызуы 40 градусқа көтеріліп, ауырып жатып қалады. Оның жары Қаныбек Байсейітов, биші Шара Жиенқұловадан «Қыз Жібек»тің кезекті қойылымында Күләштің орнына өнер көрсеткенін сұрайды. Шара естелігінде, би билеп жатқан кезінде аяғында пима киген Күләш сахнаға шығып, ролін өз сомдаймын деп айтты, деп еске алады. Сырқаттанып тұрғанына қарамастан бәрін еңсеріп, өнерін ортаға салған екен Күләш. Ақлима Омарованың жинағында жарияланған күнделіктерінде Байсейітова өзі сахнада сомдаған батыр әйелдерді еске алыпты. Кеңес әйелі ретінде ол әділетсіздікке қарсы тұрып, өз еркіндігі үшін күрескен батыр әйелдердің өмір тарихын ұнатқан. Кейде Күләшқа бүкіл одақтық даңқ әкелген Жібек рөлі оның жанына жақын болмағандай көрінеді. Әлбетте, әртістің жанына Бейімбет Майлиннің либреттасына жазылған Евгений Брусиловскийдің «Жалбыр» операсындағы Хадиша рөлі жақын болды. Күләш операда 16 жылғы ұлт азаттық көтерілістен кейінгі кезең толық бейнеленгенін,
ал өзі Қадиша бейнесі арқылы сол жылдары өмір сүрген барлық әйел затының қайғы қасіретін көрсете алғанын айтқан екен. Дәурені жүріп тұрған байлардың Қадиша сияқты қыздарының жауы болғанын, езілген қазақ әйелінің наразылығын көрсетудің маңызы зор екенін сөз еткен. Алайда саяси оқиғаларға қатысты болғаны сол жылдары Жалбыр операсының танымал болуына жол бермеді. Ер тарғын операсындағы Ақжүністі Күләш сұлу әрі нәзік деп сипаттаған. Десе де, бұл рөл оған оңайға соққан жоқ. Хан қызының образы бойында қарсылық тудырып, көңіліне жақпаған рас. Ол Ақжүністі арамза зұлым деп атаған. Дегенмен, бұған қарамастан, бұл опера қазақ операсының нық тұрып, қалыптасу жолындағы алғашқы операларының бірі ретінде Күләш оны мақтан тұтқан. Музыкалық театрдың гастрольдік сапарларында операны Ленинград сахнасында қояды. Бірақ Жалбыр сияқты ол да кеңестік цензураға ұшырап, терек қойылады. Әйелдерге деген жанашырлық пен салиқалы қатынас әртістің сахнадағы рөлдерімен ғана шектелген жоқ. Күләш Біржан Сары операсының атауында Сараның есімі атылуына бірден бір себепкер болған жан. Бұл туралы халық әртісі Байғали Досымжанов сабақтайды. Әуел баста операның авторы Мұқан Төлебаев оны жай ғана Біржан деп атамақ болыпты. Бірақ Күләш Сараның есімін қоюды ұсынды. Себебі Сарада Біржаннан бір мысқал кем емес аты елге танылған ақын домбырашы еді. Күләштің жары қазақ кеңес режиссері, драматург, актер Қанабек Байсейітов әншіден 7 жас үлкен еді. Қанабектің өзі жас айырмашылығына байланысты әу баста Күләштің өзіне ағасындай қарағанын айтқан. Бір қызығы, болашақ жарымен танысқанына дейін драматург әншінің ағасы Айтбектің үйінде тұрып, соның арқасында Күләшпен танысқан екен. 1929 жылы Күләш институттан кетіп, қазақ драма театрына қойылым көруге жиі барып тұрады. Дәл сол театрда Күләш пен Қанабектің махаббат хикаясы бастау алады. Олар 33 жылдың 23 ақпанында бас қосты. Ол кезде Қанабек әкесімен және бірінші некеден туған ұлы Алдабекпен тұратын. 5 жасар Алдабек Күләшті жатсынбай бірден мама деп атай бастайды. Қанабек Байсейітов Күләштің арқасында әулетінің тегі тек Қазақстан мен КСРО-ға ғана емес, бүкіл әлемге әйгілі болғанын еске алады. Театрда Байсейітов әйелінің атақ даңқын пайдаланады деген сыбыс болды. Бірақ Күләш үнемі жарын жақтайтын. Күләш дүниеден өткен соң оның замандастары шын мәнінде екеуінің некесі оңай болмағанын, Қанабек жарына опасыздық жасағанын, ал Күләш іштей жалғыз жарым күйгішкенін ашық жазады. 1938 жылы Байсейітова тұңғыш қызы Құралайды дүниеге келеді. Ғабит Мүсіреповтің жазуынша сәбидің есімін Мұхтар Әуезов қойған екен. Күләш пен Қанабектің Құралай, Қарлығаш және Қаршыға есімді үш қызы болған. 47 жылы 5 жасында кіші қыздары Қаршыға балабақшада уланып, қайтыс болады. Бұл Күләш үшін ауыр соққы болды. Дәл сол жылы Күләштің сіңілісі Рая қыз босанып, оны Күләш пен Қанабек бауырына басады. Қыздың есімін Раушан деп қояды. 52 жылы ұлдары Алдабек қапада қаза табады. Бұл оқиға да Қаршығаның өліміндей Күләштің жанына қатты батады. Алайда өмірдің осындай ашы сынағына қарамастан Күләш сахнаға шығуын тоқтатқан емес. Театр труппасының жетекшісі ретінде әртістер үшін қолынан келген бәрін жасады. Дидар Қасымова Сталиннің билігі жүріп, жеке тұлға мен қоғамдық келбет қатаң бақылауда болған кезінің өзінде Күләш бірегей үлгілер мен образдар қалыптастырып, өз замандастарына жеткізе білді деп жазады. Күләш құқығынан айрылған халықтың ұлы қазан төңкерісінен кейін ерікке ие болғанын, ал өзі қазақ әйелдері туралы айтуға мүмкіндік алғанын еске алады. Бір айта кетерлігі, кеңес заманындағы ғылыми еңбектерде Күләштің есімі Жамбылмен бірдей аталған жалғыз әйел еді. Атақ даңқы жер жарып тұрса да, Күләш асыл қазақтың кімдігіне адал болып қалды. Пучинидің «Мадам Баттерфляйын», Чайковскийдің «Евгений Онегиндегі Татьяна», Рубинштейннің «Жын» операсындағы «Тамараның партиясын» тұңғыш рет қазақ тілінде Күләш орындады. Күләш көркемдік жетекшілер мен редакторларды қазақ тілін жетік түсінбей, жаңашылдықты желеу қылып, мәтіндерді қысқартуға тырысқаны үшін сынаудан қорықпайды. Сахналық мансабымен қатар Байсейітова қоғамдық саяси қызметте алып жүрді. Әнші бірнеше рет КСРО жоғарғы кеңесінің депутаты атанды. Оның мұндай жетістігіне көз алартып, көңіл тарылтқандар кеңес одағында жиі кездесетін. 1956 жылы Мао Цзэдунның шақыруымен Күләш Құрманғазы оркестрімен бірге Қытайға баруы керек еді, бірақ оның сәті түспеді. Алты әріптесі әншіге қарсы партияның орталық комитетіне арыз жазып, Күләшті ішімдік ішіп, сейіл құрады деп айыптайды. Мүсірепов Латиеваға берген сұхбатында Бейжінге Күләштің орнына оған қарсы арыз жазғандардың барғанын тілге тиек етеді. Алайда аты жөнін айтпапты. Қанабек Байсейітов естелігінде
Күләштің мұндай масқараға төзгенше, өлген артық деп, налғанын еске алады. Елу жетінші жылдың маусымында Күләш Байсейітова татар өнері мен әдебиетінің 10 күндігі аясында Мәскеуге концертке аттанады. Бұл Күләштің соңғы сапары еді. 6 маусымда халық әртісі Күләш Байсейітова 45 жасында қонақ үй бөлмесінде көз жұмады. Ресми нұсқада оның миына қан қойылған. Күләш Байсейітованы жерлегеннен кейін көп ұзамай Қаныбек Байсейітов 3 рет үйленеді. Күләштің үлкен қызы Құралайға анасының өлімі ауыр соққы болды. Ғабит Мүсірепов Сара Латиеваға берген сұхбатында анасының қазасынан кейін Құралайды Мүсілім Мағамаевтың отбасы бірнеше айға қонақ болуға шақырғанын еске алады. Құралай анасының қазасынан кейін 17 жылы өткенде 35 жасында дүниеден өтеді. Қарлығаш Байсейітова 2012 жылы Караван газетіне берген сұхбатында әншінің пәтерінде мұражай ашу туралы Күләштің туған туыстарының өтінішіне Дінмұхамед Қонаев құлақ аспағанын айтады. Әншінің отбасы Шевченко мен Абылай хан көшелерінің қиылысындағы пәтерді сатып алып, өздері мұражай ашпақшы болған. Алайда мүліктің құнын қалталары көтермей, ойлары іскеспей қалды. Бүгінде Алматыдағы музыкалық мектеп пен Қазақстанның әртүрлі қалаларындағы көшелер Күләштің есімімен аталады. Ал 2021 жылы Астана опера театрындағы камералық залға әншінің есімі берілді. Сәлем, сіз Қазақ Розы жобасының бірінші подкасты Күләш Байсейітова жайында дәріс тыңдадыңыз. Ал енді Күләштің хикаясын өмір баянын талқылауға, өздерінің тәжірибелерімен бөлісуге біз суретші және куратор Аида Әділбекті және макроаналитик маманды Аягөз Ханетованы шақырдық. Мен Камила Смагулова. Негізі біз Күләшті ең бірінші эпизод қылып бастадық және бұның негізгі себебі ол 2022 жылы Күләштің 110 жылдығы болған. Және мен зерттеуші ретінде, және жалпы әйел ретінде өте көп қынжылдым. Өйткені сондай бір елеулі тұлғаның 110 жылдығына байланысты ешқандай бір дүркіретіп атап өтетіндей бір шаралар болған жоқ. Және сонымен қатар ол кісі дүниеден ерте өткеннен кейін лекцияда да оны айттық, иә. Оның бір жадысы ма бізге дейін үзіліп қалды. Себебі Күләштан кейінгі мысалы кейіпкерлеріміз, олар тіпті 21-ші ғасырдың Қазақстанның куәлары да болып өтті. Әрине, бұл эпизод біз үшін, біз оны қыста жаздық зерттеуді. Қаңтардың соңы, ақпанның басы, сонда бір өте күрделі Астананың ызғарлы, Алматының ызғарлы, сонда суығы. Сол үшін енді мен өзім зерттеуші ретінде маған Күләшпен жұмыс жасау енді оңайға соқпады. Бірақ мен енді басқа нәрселермен кейін бөлісейін. Сіздер қандай әсер алдыңыздар? Бұл дәрісті оқыған кезде, тыңдаған кезде ең бірінші бір жүректеріңе келген қандай ой болды? Аягөз, сенен бастасақ. Иә, сәлеметсіздер ма? Күләш Байсейітова туралы дәріс оқыған кезде менің бірінші есіме сол жайлы түсірілген фильмдегі сахналар келді, да? Қай жыл екенін ұмытып қалдым. Осыдан 2 жыл бұрын түсіріліп еді ғой. Баян Алагөзова түсірген болатын. Бірақ мен толықтай ол фильмді басынан аяғына дейін қарап көрген жоқпын. Кейбір сәттерін ғана көрдім. Соның өзінде үзік-үзік көргеннің өзінде оның тағдырының оңай болмағанын, өте-өте қиын кезеңдерді басынан өткергенін байқауға болады. Тек қана сонда кейбір сәттердің өзінен, иә. Ал өмір баянын оқығанда
жалпы сонымен бірге сезініп шығасың да, басынан өткен қиын жағдайларды. Және біздің осы бес кейіпкеріміздің арасындағы ең ерте қайтыс болған, ең жасы осы, ең жас кезінде қайтыс болған кейіпкердің бірі Күләш апамыз өзі. Өте әдемі образ келеді ойыма Күләш Байсейітова деген кезде. Және осы кейіпкерлеріміздің арасындағы ең саясатқа араласқан, жақындау болғаны да осы кісі сияқты, депутат болған, қоғам қайраткері депутат болған. Иә, нақты депутаттың енді сондай бір рөлді алған өзіне, иә. Себебі біздің кейінгі эпизодтарда саясатқа да және қоғамдық өмірге де белсенді араласқан басқа кейіпкеріміз бар. Бірақ бәлкім шынымен дұрыс айтып отырсың, иә, нақты депутат болған бұл жалғыз кейіпкеріміз шығар. Және өмірбаянын оқығанда осы бес кейіпкердің арасында бір феминизмнің белгілері қаттырақ білінетін және әйел құқығына көбірек әйелдердің жаңағы мүмкіндігі мен құқықтарының тең болуына көбірек атсалысқан осы Күләш апамыз сияқты болып көрінді өз басыма. Айда, сен қалай ойлайсың? Мен әсіресе Аягөздің осы соңғы ойымен келсем, бәлкім бұған үлкен әсер еткені өйткені Күләш Байсейітова көптеген қазақ фольклорындағы басты рөлдерді сомдады ғой. Мүмкін сол жердегі теңсіздік, сондай бір қоғамдық қысым қыз адамға, қыз балаға, ел адамға деген мүмкін қатты әсер еткен шығар. Бірақ та маған да үлкен әсер болғаны ол биографиясындағы жаңағы Біржан мен Сараның пьесасының жаңағы атауына оның тигізген үлесі. Яғни Сараның да аты тең болып жазылу керек, өйткені оның беделі дәл Біржандікі деген сияқты. Бұл жердегі енді ол тек қана рөл сомдаушы ретінде емес, сонымен қатар адамның жаңағы шында да мәдениетке деген бір құлшынысы, сонымен қатар оның бұл мамандықты түсінуі ғой, өйткені егер жай ғана рөлді ойнап кете беретін болса, мүмкін оған ондай нәрселер қызық болмайтын еді. Ол оған қатты араласпайтын еді деген сияқты. Бірақ шында да өмірі өте қайғылы, өкінішке орай мен ол жағын білмеппін, өйткені шында да жаңағы Аягөз айтып отқандай, мен Күләш Байсейітова туралы тек қана әкешемнің, бір әжемнің әңгімелерінен ғана естідім. Қазақтың бұлбұлы деген сияқты, сол үшін бұл адам бір аңыз сияқты ғой. Ол туралы шында да оны адам ретінде елестету өте қиын. Тек қана оны жаңағы фотолардан немесе қалған бір дерек көздерден ғана көресің, бірақ та ол шында да бір аңыз адам сияқты, ондай шынайы бір тірі өмір сүрген адам сияқты емес те, бірақ та жаңағындай жеке өмірінен фактілер тоққанда өте қайғылы, сонымен қатар ауыр тиеді, өйткені өте қайғылы заман, қиын өмір. Қиын заманда, сосын өзі де өмір баянында бір жерінде айтып кетеді ғой, мен рөлдеріме соншалықты беріліп кірісіп, сол өзі сезініп ойнаған соншалықты, тіпті өзі жаңа көбінесе қайғылы мұңды күйге, күйзеліске түсіп кетуіне әсер еткен екен ғой деп өз-өзін талдағанға көрінеді. Негізі Айданың айтқаны мысалы, иә, олар бізге аңыз адам болып көрінеді, әсіресе Күләш. Біз өзіміз мысалы тәуелсіз Қазақстанда есейіп жетілген адамдарымызда мысалы, иә, бізге 57 жылда қайтыс болып кеткен біз тұрмақ, иә, мысалы аналарымызға да бәлкім әжелерімізге де, иә, бұл бір алыста қалып қалған шынымен де аңыз, және оның қандай адам екені, оның нені басынан кешірген екені әрине белгісіз. Және бұл подкастымыздың, бұл жобамыздың негізгі бір мақсаттарының бірі ол осы бес әйелдің адам ретінде, иә, адам ретінде кім болды. Себебі әрине енді құлаққа таныс аттар, бірақ бұны көбі білмейді. Бірақ Күләштің жағдайында және жалпы Сара Латиеваның еңбегін атап өту керек, себебі ол кісінің зерттеулері, иә, өте бір сондай құнды ақпарат алды, Күләштан сұхбат алып көрді. Иә, Күләштің өзінің де жазған бір эсселері бар негізі. Және ол жерде алдында айтып кеткен Аягөз сен, иә, мысалы рефлексия, әйелдің рөлі немесе шынымен де уайым қайғының сондай бір терең мағынасы жатыр да ол кісінің ойында. Негізі бұлбұл деп айтып кеттіңдер, айтпақшы, бұлбұл деген әнді Латиф Хамиди Күләш Байсейітоваға арнайы жазыпты. Күләш деп қалдың ғой өзің. Күләш деп басында, иә, көрдіңдер ма? Қалып қалған менде содан. Онда енді еркелетіп Күләш деп айтып, кейіннен сол Күләш болып кеткен дейді. Гүлбахрамнан Күләшқа өтті. Демек, Күләш деп еркелетіп, одан Күләшқа өтіп кетті. Негізі Күләш дегенді сол баяғы біздің отарлы травма ғой, иә, яғни егер орысшалап айтса Гуляш, ол тағамның аты, сондықтан әрине к деп ауысып кетті. Куляш деген дейсің ғой. Куляш, к
Куля деп айтатын шығар еді бұл кезде. Қызығы, қазіргі кезде Күләш ол ресми ат болып кетті. Ол қысқартылған ат емес. Ол толыққанды иә ат болып кетті. Қызық. Бірақ та маған сонымен қатар бұл жерде тарихи хронологияның барысында өйткені ең қызығы ол Күләш Байсейітованың ең бір жаңағы жұлдызын ашқан уақыт ол 1933 жылғы қай пьеса? Айман Шолпан. Еңлік Кебекте ең бірінші ойнады, бірақ оған атақ даңқ әперген Айман Шолпан болды-ау деймін. Еңлік Кебек. Еңлік Кебек, иә. Соның бір жағынан ойлайсың да, өйткені енді 32-33 жыл ол ашаршылықтың ең қатты болып жатқан кезеңі. Қазақстан бойынша енді қаншама адам қырылып жатыр, иә, бірақ та қуғын сүргін болып жатыр. Мысалы, Алматыда театрларда кадрлар дайындаумен сондай бір кеңес одағының бағдарламасы бойынша жаңа бір эстетика дайындап жатыр да соның қарсаңында. Сол үшін мындай бір мен үшін бір андай психологиялық коллапс та бұл. Түсіну өте қиын, сонымен қатар бұны тарихи жағынан қабылдау өте қиын. Өйткені бұл екі процестер қалай параллель, бірге жүріп барысқаны маған түсініксіз әлі. Екі параллель әлем сияқты, иә. Өйткені мен елестете алмаймын оны. Алматыда жаңағындай Катоптың алғашқы жаңағы музыкалды әртістерді даярлайтын театр дайындалып жатыр, курс жасалып жатыр, Күләш Байсейітова сияқты адамдар шығып жатыр. Ал орталық түрлі ауылдарда адамдар қырылып өліп жатыр деген сияқты нәрсені мен бір-біріне қоса алмайтын сияқтымын. Мен де бұрын осы сұрақ мазалайтын да. Екінші дүниежүзілік соғыс болып жатқан кезде неге қалай адамдар өмір сүрді, қарапайым адамдар қалай өмір сүрді деген. Бірақ сол сұрағымыздың жауабын 2022 жылы алған сияқтымыз. Қазір көріп жатырмыз ғой, көрші елдерде соғыс болып жатқанымен басқа соғысқа бармаған халық кәдімгі өзінің күнделікті тұрмыстық өмірін жалғастыруға мәжбүр, иә. Негізінде Күләштан басқа кейіпкерлеріміздің де сол биографиялары сол үшін сыналады, яғни бұндай шынымен де параллельді кеңістікте, иә, осының репрессиялар болып жатыр. Кейбір мысалы кейіпкерлеріміздің мансабы ең бір дамыған шарықтау шегі 37-38 жылдар мысалы, иә. Ал Күләштің өзінің мысалы тәлімгерлерін алатын болсақ, я немесе әріптестерін алатын болсақ, Темірбек Жүргенов. Ол кісі мысалы көп үлес қосты, иә, олардың Байсейітовтар мен Жандарбеков Жиенқұловтардың отбасыларының сондай бір өнердің майталмандарына айналуына, иә. Бірақ ол кісі де мысалы қудаланып кетті да репрессияға ұшырап кетті мысалы. Бірақ бұл жерде өте маңызды ара жігін ажырату керек сияқты, иә, қазір 22-ші жылы бәлкім қаншалықты ақта енді ақтауға болады деген сияқты, иә. Себебі ол кезде Күләштің кезінде әсіресе енді Күләш басқа кейіпкерлеріміз сияқты да, иә, ол отбасының өзінің бір матриархына айналды ма, қалай, тірегі. Себебі күйеуінен басқа, иә, күйеуінен басқа бірінші тұрмыс құрғанда олармен бірге Қаныбектің Адалбек деген ұлы бірге өмір сүрді, бірге тұрды. Содан кейін оның сіңілісі Рая, оның анасы. Ал негізі мысалы анасы кезінде интернатқа беріп, бірақ ол анасын Күләш өзі енді өсіріп емес, кешіріңіздер, енді қолына алып қамқор болды, иә, мысалы анасына. Бұл өте бір сағын сындырған бір сәт болуы керек деп. Бірақ бұл жерде сонымен қатар маған қызық болғаны бұл, иә, енді Қазақ Роузыздың редакторларына сұрақ. Мүмкін мен ойлаймын бұл тыңдармандардың арасында да болатын сұрақ. Қазақ Роузыздың басталған уақыты осындай үлкен жетістіктері бар адамдар, бірақ та бұлардың барлығы шынында да кеңес одағының бағдарламасымен құралған жобалар сияқты ғой. Өйткені шынында да жаңағындай олардың басынан кешкен уақыттары ол өте қиын уақыт. Мен әртіс боламын деген ондай мүмкін ішіндегі арман болған жоқ шығар әрқайсысында. Және көбісі сондай әдейі даярланатын курстарға барып, бір дәрістің ішінен оқыдым 1932-34 жылы сондай бұйрық болады. Жаңағындай түрлі мемлекеттердің кеңес одағына кіретін солардың арасынан этникалық жаңағы театр мамандарын дайындау керек деген сияқты. Сол кезде бұл жерде андай бір сонымен қатар мемлекеттің құрылуына байланысты сұрақтар пайда болады ғой. Өйткені отаршыл саясат бойынша осы 30-шы жылдары, иә, бір жағынан қуғын сүргін болады, ашаршылық болады. Ал екінші жағынан олар өздерінің жаңағы жаңа саясаты арқылы біз осы мемлекетті қалыптастырып жатырмыз деген саясат жүргізеді. Сол кезде қарасаң бұл кейіпкерлер сол өздерінің агенттігі жоқ сияқты да, өйткені олар сол бағдарламаның тек қана объектілері ғой. Осы адамдар арқылы, яғни біз қандай да бір пропаганданы жеткіземіз деген сияқты, осындай жаңағы әдемі ұлтып Айман Шолпан немесе Еңлік Кебектерді батыстық формадағы операға салып, мәнге салып, олардың дарынын қолданамыз деген сияқты. Сол кезде әрине мен ойлаймын да, олардың
басынан кешкен уақыты өте қиын, өмірінің тағдыры өте қиын. Бірақ сонымен қатар олардың жаңағындай толықтай шығармашылық бас бостандығы жоқ сияқты да, өйткені бұл жерде өздерінің таңдайтын жол жоқ сияқты. Бірақ мен бір нәрсе қосып кетейінші, біз өмір баянын оқыған кезде мына бір момент оқыдық қой сәтті. Күләш жаңа Қыз Жібек операсында белгілі бір өзінің жаңағы Жібектің партиясын орындағанымен Жібек рөлі оған жақын болған жоқ. Оған қарағанда жаңағы Жалбыр деген операдағы Хадишаның рөлі сол кейіпкер оның жүрегіне әлдеқайда жақын болды. Өйткені Жалбыр деген операда 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліс кезіндегі оқиғалар баяндалған және оның осы операны ары қарай таратқысы келгенін ел аумағында, бірақ сол жоғарыдан Мәскеуден бұның ішінде осындай саяси құбылыстың, яғни пропагандаға қарсы дүниелердің бар екенін біліп, оның ары қарай жайылуына қарсы болып тоқтатып тастаған айтады, да? Бірақ дегенмен де осы операда ол өзінің кейіпкеріне әлдеқайда жақын болғаны іштей соның осы өз өмір сүріп жатқан жүйеге, режимге қарсылығын білдіреді деп ойлаймын. Басқа кейіпкерлерге қарағанда осындай бір қарсылық, жүйеге деген қарсы тұру өз өнері арқылы дәріптегендердің бір кейіпкердің бірі осы Күләш апамыз сияқты болып көрінеді. Және өзінің заманның әйелдеріне өте жақын тарих, иә, мысалы себебі Қыз Жібек өте бір мифологизацияға, біз оны келесі эпизодта да бәлкім айтып өтеміз, иә. Бұл шынымен де өте мифологизацияға қойылған. Ертегі сияқты ғой, былай қарасаң, иә. Және сонымен қатар ол қыздың нақты субъектілік дегенде, сонда әйел адамның субъектілігін нің табудың бір жолғана ол өлім, иә, мысалы. Өз өзіңе қол жұмсайсың, сүйгеніңе қосыламасаң пәк болып өлің керек деген сияқты, иә. Бұл шынымен де бір Күләштің сонда өкініштісі, әрине ол кісі ерте кеткені және ол кісі ары қарай естелікті жазбағаны, бірақ соның қысқа мезеттің өзінде де, иә, мысалы ол бірталай жұмыс атқарып соған рефлексиясын қалдырған. Бұл енді әрине, иә, әсіресе кеңестік эмансипация, әйелдердің эмансипациясы, ол шынайы біз қазір 21-ші ғасырда айтып отырған эмансипацияға ешқандай тең болмайды, өйткені оның түп мақсаты әйел енді еңбек ету үшін, еңбекке сондай бір бұндай идеологияға үлесін қосу үшін жасалған. Дегенмен әрине бұл 5 әйел және олардың замандас қыздары, иә, әріптестері, олар енді бір мыңның бірлері шынымен де. Тіпті біз басқа биографиялардың да көреміз, иә, мысалы өздерінің аналары бұндай мүмкіндік ала қоймаған, өкінішке қарай, иә. Сосын мына факт бар ғой, Камила Біржан Сара операсының атауында о баста оның Біржан ғана деп аталу керек болғанда Күләштің ұсынысымен жаңағы Біржан Сара деп аталғаны, яғни әйелдің де бұл жерде рөлі кем емес, сондықтан оның да аты аталуы керек деп осы Сараның атын қостырғанда маған кәдімгідей әсер етті. Күләш өзі түсінбесе де, бәлкім ол сөз ол кезде танымал болмаса да феминист болғанын көрсетеді. Иә, соны айтқым келіп отыр мен негізі, иә. Ал қалай ойлайсыңдар, мысалы оның Қанабек Байсейітовпен қарым қатынасы туралы қандай өздеріңді қалай сезіндіңдер? Не ойладың, қандай ойлар келді? Қиын болған сияқты, енді бізге жаңағыдай өзің айтпақшы бәрін керемет әдемі ғып жеткізуге тырысады ғой, енді жақсы отбасы болған деп, бірақ кейін ол кісі қайтыс болғаннан кейін шынында тағдырының қиын болғаны, күйеу тарапынан опасыздық болғанын оқыдық, естідік, иә. Жалпы әртіс әйелдің өмірі оңай емес қой, тағдыры оңай емес. Қанша сұлу әйел болсаң да, қанша ақылды әйел болсаң да, сен басқа да қарапайым әйелдердің басынан өткен жағдайларды өткереді екенсің, иә. Қаншама әйгіл танымал әйел болып жатсың, сенің сұлулығыңа қанша адам табынып жатыр, сенің өнеріңе табынып жатыр, иә. Бірақ жолдасың бәрібір басқа еркектердің жасайтын опасыздығын жасап тұрады, және сен де басқа әйелдердің сезінген сол ішкі күйік сезімін, күйзеліс сезімін сезінесің. Иә. Меніңше бір жағынан ол кезде шынында да әйел адам ер адамға кішкене емес, қайтадан өте тәуелді ғой. Оның үйленбесе уақытында, немесе оның қасында жолдасы болмаса, оған көптеген шектеулер қойылып отыратын сияқты. Сондықтан бір жағынан ойлаймын да, кейде шынында да ол жерде махаббат, шынайы махаббат болған шығар, иә. Бірақ та кейде ойлайсың да, оның адам көп уақыт аралығында жаңағы қоғамдық қысымның астында жүрсе, саған енді әрине үйлену керек, сен басың бос болмау керек деген сияқты нәрселер, ол кейде ойланбай үйленетін сияқты да. Әсіресе өйткені ол уақытта олар өте ерте үйленетін ғой, 20-21 жастарында. Сол кезде ойлайсың, енді дұрыс таңдауын
дұрыс адамын табуға мүмкін уақыттар болмаған да шығар. Сондай кезде көп осындай қиындыққа шалдығатын сияқты, өйткені өздерінің жолдастарының аржағына шынайы қолдау бар ма, олардың шығармашылығына мүлдем тек қана өнер болмасын, жай ғана тұрмыстық жағдайда да қолдау бар ма, балалармен бір-біріне көмектесемін ма шынында да. Я басында мысалға махаббат болғанмен махаббат бұл тұрақты догма нәрсе емес қой, ол 1-2 жылдан кейін немесе 5-6 жылдан кейін сыйластыққа құрметке айналып кетуі мүмкін, иә? Осы арадағы сыйластық пен құрметті жоғалтып алмау керек. Ал бірақ осы махаббат та сыйластық пен құрметте кеткен кезде менің ойымша адамдар бір-бірін ұстап тұрудың қажеті жоқ, иә? Әрқайсысы басқа адамдармен мүмкін бақытты болуы мүмкін. Ал ол кезде ондай ажырасу деген тақырып өте ауыр тақырып, және ол ажырасқысы келсе де мысалға ажыраса алмайды. Ол кезде кеңестік идеология бойынша негізі қоғамдық бір көз алдында, әсіресе партия қызметкерлері бір бөлек, бірақ олар да былайша айтқанда енді көпшіліктің көз алдында жүрген ол кездегі инфлюенсерлері, иә, былайша айтқанда сондықтан оларға партия айрылысып кетуге енді оңай болмайтын, әсіресе мысалы Күләштің депутаттық мансабы бар, өте көп қысым. Сонымен қатар Күләш енді жұлдызы өте ерте жанды ғой, өйткені 24 жасында КСРО-ның өнер қайраткері деген халық әртісін алып отыр. Бірінші болғанның ауыртпалығы сияқты, жауапкершіліктің жүгі ауыр болған сияқты, ол кісіге. Сосын бұл кісі өнер адамдарын, театрда жүрген кісілерді көп сынаған, иә? Кәдімгі олар іштей сезіну керек, олардың талантымен қоса жаңағы шынайылығы, музыкалық шеберлігі, яғни музыканы сезіне алу қабілеті болу керек. Біздің қазір театрдағы жұмыс жасап жүрген кісілер олардың кемшіліктері бар, осыған көп назар аудармайды деген сияқты қатты-қатты сынға да алған кездері болған екен. Бірақ маған ұнағаны, оның замандағы әйелдер, бәлкім заман талабы да болған шығар, олар енді өте астарлап, ешкімнің бетіне тікелей топырақ шашпай, бірақ өте әдемі тілмен жеткізген. Бұған әрине редактор жазушылардың да септігі тиген болу керек, бірақ шынымен де мынау жаман анау жаман емес, жалпы трендті айтып отыр да. Мысалы айтпақшы, мен есіме түскені баяғы сол идеологиялық спектакльдер, иә, Күләшқа жақын болмаған. Жалбырдан басқа мысалы Ер тарғын операсы бар, Ер тарғын операсы және Күләш Ақжүністі айтып отыр ғой, мысалы оны да қатты ұнатып, бірақ көңіліне жақпады, бірақ бұл операда мысалы цензурадан өтіп жалы бір сияқты көп қойылмады, себебі бұл шынымен де идеологиялық құрал болды ғой, және әсіресе қуғын сүргін кезінде бұл одан әрі қатты. Біз негізі осы зерттеулерді жасаған кезде қаншалықты кеңестік мәдени революцияның және бұл саясаттың сол кездегі қазіргі таңдағы қазақ эстрадасы, музыка, жалпы өнер саласына қаншалықты септігін тигізіп отыр, яғни сол біз айтып отыратын посткеңестік, постколониалдылық әлі де бар дегенді содан бастау алады екен деген мысалы бізге түсінік келді ма? Сондай жаңалық болды. Шынымен де біз оны біле бермейміз, және бізде мысалы мифологизация өте көп, иә. Неліктен мысалы Күләштің маған әсіресе айтып отырған қатты ұнады, 16 жылғы революцияның барысында мысалы әйелдің сезінгені маған өз заманымның әйелі ретінде маған өте жақын, иә, өйткені әркім өз заманының адамдары. Маған да мысалы солай, себебі 20-шы ғасырдан ары қарай мен оны әрқашан айтып отырамын, енді Тамирис патшайымның тарихы маған жақын емес, мен оған эмпатия сезінбеймін. Өте арамыз тым алшақ, тым алшақ ол кезде, тым алшақ. Бұл жайында Диана Құдайберген деген социологтың бір жазған мақаласы бар, яғни ол кездегі 50-60 жылдар негізі мифологизация, тарихтың мифологизациясы басталды. Неліктен? Себебі кеңестік заманның және Ресей империялық замандарының отаршылдық саясатынан енді былайша айтқанда абстрагироваться етіп, бұл саясатты талқыламаймыз, отаршылдықты талқыламаймыз деп енді жады саясат, тарих саясат сондай бір артқа кетеміз. Бірақ та сол бұл тағы да не ғой, комплекс сияқты ғой, өйткені енді отаршыл комплекс ішінде де біз неге әсіресе егемендік алғаннан кейін біздің имиджіміздің барлығы ұлы дала немесе бір хандық сияқты нәрселер, ол шынында да, иә, өйткені бұл жерде факт чекинг жоқ. Ал екінші жағынан ол біздің мемлекетіміздің қалыптасуына, жаңағы ұлт ретінде қалыптасуымыздың жолы кеңес одағына дейін басталып жатыр деген сияқты ғой. Өйткені ол да меніңше бір үлкен травма сияқты ғой. Менің әкешем айтатын,
біздің тарих кітаптарымыз сол Октябрь революциясынан басталатын деп сонымен айтатын да, оған дейін қызықтың қайда болып деген сияқты. Сонғызды мамам айтатын, енді көбінесе айтат, үйтіп айтылмайды, бірақ та идея бойынша Ленин туған сияқты деген нәрсе ғой. Яғни Ленин біздің әкеміз, там Сталин әкеміз. Күшімен соны айтқам, 4-ші сыныпқа дейін мен бастан өтті. О жерде идея сонда ғой, сіздердің бәріңді осы әлемге алып келген, қалыптастырып берген, дамытқан осы Ленин, немесе одан кейін Сталин болды. Оған дейін сіздерде ештеме жоқ болған деген сияқты. Жоқ, қыздар, мен шынымен солай ойлайтынмын мектепте жүргенде. Қалай я, қазір ойлаймын да, неге ешқандай сыни ойлау жоқ қой бізде ол кезде. Ленин сендердің бабаларың, Ленин бөренені былай көтерген, ол бүйткен оқы деген десе, соны кәдімгідей іштей жақсы көріп, сол туралы кітаптарды тек қана сол туралы оқығым келетінше. Қалай я, пропаганданың әсері. Өйткені альтернативті ешқандай ақпарат жоқ қой ол кезде. Сол үшін әрине бізге де өнер саласында ең қиыны осы ғой. Өйткені біз егер де қандай да бір өнер сабақтастығына сүйенгіміз келсе, біз енді артқа қарай өзіміздің алдымызда болған алдыңғы буын әріптестерімізге қараймыз. Ал олардың шығармашылығының көбісі ішінде цензурадан өткен, жаңағындай қалыптасу жолы өте қиын болған. Ол жерде көп адамдар енді шұқылап жұмыстарды қаша құрастырған деген сияқты. Оған енді шынай қарау керек. Қаншалықты біз Еңлікебек, сонда Айман Шолпан, Жан Сара деген енді күшті спектакльдер бар. Бірақ та оның ішінде де тұрған, эстетикасында тұрған үлкен саяси бір шешімдер бар. Соған енді бізге жүгіну өте қиын сияқты кейде. Жаңадан жаңа бір нәрсе қайтадан ойлап табу да қиын. Немесе Камила айтып отқанда шында да бізге тым алысқа қарай кете беру, енді бәрі айтады ғой, тогда всем нужно откачивать деген сияқты. Егер баяғы өмір салтымызға қайтатын болсақ, бірақ та маған ол өте қиын ондай нәрселерді қабылдау ғой. Өйткені мен қалада туып өскен адаммын. Мен дала деген нәрсені, маған ол да бір миф сияқты. Кәдімгі қалада туып өскенсің ба сонда? Иә, мен Алматыда туып өскенмін. Қой бақпағансың ба? Қой бақпағам. Мысалы, мен жазда ауылға барсам, оның барлығын көрші қыздар жасап жүреді мамаларымен. Мен түкістемеймін, өйткені мен қонақпын ғой. Әжем отырғызып қояды, мен әдемі ұлды киіндіріп, мен қуыршақ сияқты отырамын. Болды, араласпай қояды. Мен ауылда өскенмін, жазда жайлауда, қыста қыстауда. Жоқ, негізі қалада туылған, бірақ қыс пен жазды жаңағы қой ауылда өткізетінбіз. Бірақ та ол керемет қой. Маған ол түсініксіз бір андай миф сияқты. Мамам папам мындай өздерінің, немесе осында шында да адамдар жайлау деген нәрсені айтып бергенде, маған бұл күшті. Иә, қаланың да ауылдың да өмірін көріп өскенбіз біз. Сол үшін бұл кезде меніңше, иә, шында да жаңағы Күләш Байсейітованың тұрған уақытын елестету өте қиын. Және оның айтатын, мысалы, дәрісте айтылып өтті ғой, ол мысалы көптеген жазушыларды сынайтын, олар қазақ тілін дұрыстап пьесада қолданғысы келмейді, олар бәрін де кішкене қарапайымдылық деп жасағысы келеді. Қазіргі сөзбен айтқанда калька. Калька жасағысы келеді. Сол кезден басталған нәрсе ғой. Сонымен қатар ойлайсың да, иә, бұл адамның ішінде өзінің тұлға ретінде қаталдығы бар оған шаршында да, бірақ та ол мындай мамандықпен айналысу үшін өте қажет. Дисциплина, мүмкін өзің жұмысыңа деген талабың жоғары болу керек, сұранысың жоғары болу керек. Бірақ та оған енді қарама-қарсы біз көріп отырмыз, 56 жылы Қытайға оркестрмен, жаңағы Мао Цзэдунның шақыруымен бару керек болғанда, оған әріптестері жала жабады, арыз жазады екен. Сол кезде ойлайсың, иә, шынында біз цензура туралы айтсақ, кейінгі эпизодтарда да мүмкін айтамыз бұл туралы. Шынында да бәсеке ғой, бәсеке, көралмаушылық бар. Сонымен қатар жаңағы адамның несі ғой, бір энергиясы ғой. Шынында да ол Күләштің солай мықты болып бара жатқанын көрген өзінің әріптестері оның жолын бүгуге тырысады да, бір емес бірнешеуі бірігіп. Алты адам деген меніңше бұл сұмдық қой, кәдімгі ұжымдық бір прессинг қой. Иә, иә, иә. И осы бірнеше кейіпкеріміз де бар, иә, соларға атына арыз жазып, олардың болашағына жаңағы балта шауып, олардың ары қарай өсуіне кедергі жасаған. Иә, бұл да бір бөлең қой енді сол уақыттағы шында да. Өйткені сен бір күнде бірге жұмыс істейтін адамдарың алтауы арыз жазса, меніңше ол қандай сенім болады ондай ортада? Сен олармен қалай жалғастыра аласың жұмысты? Иә, кәдімгі адамдарға тән, басқа халыққа да тән жаңағы негатив қасиеттер дейміз ғой, не дейміз? Олар бізде де бар ғой. Иә. Бұрын болған, бұрыннан болған, қазір де бар. Жала жабу, көре алмаушылық, аяғынан шалу деген сияқты, иә. Сол үшін қатты айтуға мен қарсымын. Ұлы халық біз, иә, ол өзіміз ішімізден сезінейік біз. Иә. Ұлы халық болуға тырысайық деген сияқты.
бірақ өте маңызды инсайт сияқты бұл кейіпкерлердің тек қана сол айда айтып кеткен аңыз адамдар ғана емес, иә, тарихтың бетіндегі олардың хикаялары арқылы біз әлі күнге дейін өзекті қалып қойған мәселелерге қарап әлі де біз енді үйренеріміз көп, yeah, негізі істейтін yeah, жұмыс өте көп, иә. Негізі біз енді қорытындылайық, сондай бір ең соңғы бір сондай әсерлерің, өздеріңе алатын бір тейктерің қандай Күләш айында? Айта баста. Енді маған өнер саласында жүрген адам ретінде мен ойлаймын да, шынында да өз-өзіңе деген талабың жоғары болса да, уақытында андай бір кішкентай нәрселерге бақытты болып үйрену керек сияқты да, өйткені уақыт тез өтіп кететін сияқты. Өйткені осындай адамдардың өміріне қарайсың да, енді шынында да үлкен белестерге жеткен, бірақ та өмірі қиын болды және тез үзіліп кетті. Осындай кезде ойлаймын, иә, уақыт өте тез өтеді, сол үшін көз жұмып өткенше сол үшін барлық жақсы нәрселерді түйіп алуға үлгеру керек. Иә, шынымен өмір қысқа, бірақ мен бір түсінгенім, өзін белсенділік жолына, өзін қоғам қайраткері боламын деп сол жолға қойған адамдардың өмірі ешқашан оңай болмайтын yeah. сияқты. Оны қазіргі кездегі біздің қыздарымыздың басына түсіп жатқан, белсенді қыздардың басына yeah. келіп жатқан оқиғалардан да көріп жатырмыз. Бірақ Күләш Байсейітованың осындай өзінің ішкі мықтылығы, қайсарлығына қатты тәнті болдым. Осындай қасиет менде де табылса екен деп армандар едім мысалға. Яшын, мен де бұндай қиындықтарды басынан өткізген, әсіресе тіпті үш баласының екеуі, енді бір баласының өлімін көрген, иә, мысалы жас кезінде, бала кезінде. Мен ойлаймын, 45 жас деген бәлкім шынымен де енді шыдам енді yeah. бітті, бұл адам енді сарқылып қалды деген сияқты. Өйткені оның өлімінің неше түрлі нұсқалары бар, біз енді конспирологияға өтпей қояйық. Бірақ мен негізі осы текстті аяқтаған кезде Айсұлуға тапсырар алдында жаңалы оқыдым. 4 ақпан күні Қарлығаш Байсейітова, яғни Күләштің соңғы өзінің қызы, себебі Раушан ол Раяның сіңілісінің қызы ғой, асырап алған yeah. бірақ фамилияларын берді, мысалы бірақ енді өзінің туған қызы Қарлығаш дүниеден өтіпті ақпанда. Иә, маған енді соны оқығанда енді мен аздап, қалай айтсам екен, енді өзімді ауыр сезіндім. Негізі Николай Апле деген кісі жазған ғой, мысалы, иә, негізі аталарының, апаларының тарихын 3-ші, біз қазір тіпті 4-ші ұрпақ жазады деген сияқты. Десе де мен ойлайтыным, енді маған әйтеуір үміт беретіні, иә, біз осы жұмысымыз арқылы, бүгінгі мысалы әңгімеміз арқылы ол кісінің шынымен де тек қана аңыз ретінде емес, әйел ретінде, оның да біз сияқты кешкен сондай бір бақытты және бақытсыз кезеңдерін еске алуға мүмкіндік алып отырмыз. Көп рахмет сіздерге. Рахмет. Иә, біз қазір бұл Күләш Байсейітованың өмірі жайында әңгіме қозғадық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Подкасты тыңдағаныңыз үшін алғысымыз шексіз. Қоштаспас бұрын подкасты дайындауға ат салысқан жандардың есімдерін атап өтейік. Идея авторы Наргиз Шукенова. Деректерді жинаған Камила Смағұлова, ал Айсұлу Тойшыбек редакторлық етті. Қазақшаға аударғандар Фридрих Шегіртке және Қуаныш Шубандық. Қазақша мәтіндерді Кәмшат Әбдірайым мен Ақбота Исламбек редакторлады. Орыс және қазақ тілдеріндегі эпизодтарды Айдана Сұлтан мен Айсұлу Тойшыбек өңдеді. Эпизодтарды бір ортаға жинап, мастеринг жасаған музыкант әрі дыбыс режиссері Константин Кохын. Подкасты көркемдеген дизайнер Айсұлу Шакенова. Ал Ақмарал Мергеннің Тұмса сезім туындысы жингл ретінде қолданылды. Атап өтерлігі, композитор бұл туындысын арнайы қазақ Розыске лайықтап өңдеді. Эпизодтың басындағы және соңындағы мәтінді Жанна Қапасова дыбыстады.